Ал Алматы облысының шаруалары майлы дақыл өнімдеріне көңіл бөле бастады. Биыл бұл бағыттағы егістіктің жалпы көлемі 10%-ға дейін артқан. Атап айтқанда күнбағыс, сафлор мен рапс үстіміздегі жылы 170 мың гектарға себілген. Сөйтіп жалпы егістік алқаптарының 18%-ын құрады. Ал майлы дақылдардан алынған өнім көлемі 303 мың тоннаға жетті. Оның 4 мың тоннаға жуығы шетелдерге экспортталды. Облыстың Алакөл және Көксу аудандары мен Алматы қаласында майлы дақылдарды өңдейтін кәсіпорындар бар. Сондықтан диқандар өнімдерін сол жерлерге өткізіп, жұмыстарын алаңсыз жалғастыра береді. Келесі жылы жалпы егіс көлемі бұдан да ұлғайды күтілді. 9-5 мың гектар жетіп қайтын болады. Яғни биылғы 17 жылдан қарағанда 7-8 мың гектар тағы қосылатын болады.